Қазақстан халықаралық туризм ордасына айналып келеді. Алматы облысының жауһарлары шарын шатқалын, көктөбені, ғұндар этно ауылын көргісі келетін шетелдіктер аз емес. Мысалы, Әзербайжанның туристік агенттіктері қазірден бастап, ең қызықты турларды дайындауға кірісті. Қазақстанға алғашқы сапар 15 маусымға жоспарланған. Әзербайжандық сарапшылардың пікірінше, ұлы дала елі саяхатшылар үшін ең тартымды бағыттардың бірі. Қазақстан туристік инфрақұрылымын жақсартуға ерекше көңіл бөліп отыр. Қазақстанның географиялық орналасуы шығыстан да батыстан да туристер тартуға өте қолайлы. Меніңше, Әзербайжан тарапынан түскен сұраныс өсіміне қарай әуе рейстерінің санын да артады. Бағада бәсекеге қабілетті болады. Әзербайжан астанасы Баку мен Алматы қаласының арасында аптасына 2 рет ұшақ қатынайды. Бұл туризм саласындағы ынтымақтастықты одан ары нығайтуға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Алайда сұраныс ұсыныстан артық. Туристік фирмалардың мәліметінше, Қазақстан бағытында көбінесе туристер топ болып саяхат жасағанды жөн көреді. Бүгінгі күнде әрине, біздің елмен арада іскерлік туризм жақсы жолға қойылған. Алайда қарапайым азаматтарды да демалыстарын Қазақстанда өткізуге қызықтыру қажет. Осы мақсатта жуырда Баку-Алматы-Баку рейсі ашылды. Ол саяхатшыларды Қазақстанның көрікті қалаларының біріне жеткізеді. Бір сапар барысында саяхатшылар Алматы қаласынан басқа Қазақстанның елордасында тамашалай алады. Қазіргі кезде тиісті ұсыныс әзірленді. Жалпы жыл сайын 4 миллионнан астам әзербайжандық шетелдерге саяхаттайды. Дені демалыс уақытын жаз маусымына орайластырады.